Шахматтан әлемнің бірнеше дүркін чемпионы Динара Сәдуақасова Қарағандыда шахмат ойнау сеансын өткізді. Гроссмейстер бір мезетте 20 қарсыласымен ойын өткізді. Бәсекелестерде осал емес, бірі университет профессор болса, енді бірі ең көне ойын бойынша спорт шеберлігіне үміткер. Ал 5 жасында шахмат тақтасымен танысқан Динара қазір Қазақстанның ғана емес әлемнің даңқты спортшылары қатарына енген. Жерлесіміз әр ойынға тыңғылықты дайындықпен келетінін айтады. Что касается количества участников, то для меня это не предел. Бір мезетте шахмат ойнайтын адамдар санына келсем, мен бұдан да көп. Бір мезетте 60-70 адаммен ойнаған болатынмын. Ең бастысы осындағы профессорлық құрамға да студенттер үшін де қызықты әрі пайдалы кездесу боларына сенем. Қарағандыға келген басты мақсатым да осы. Бұл жолдастық кездесу, сондықтан ойын барынша тартысты болайын деп тұр.